Саламатсыздар ма? Баршаларыңызға сәлем. Бүгін Нұрекең баласын арнап, ал? Төрештен кел. Болды, қазір қолдан жасаған сюрприз дайындап қойыпты. Ол не екен бізге де құпия әзірге. Кеттік көреміз бірге. Не екен? О, та-да-да-дам! Төреш! Сен бізге көрсетпей істеп жүрген дүниең осы ма, қолдан жасаған? Төреш қуан. Рахмет, жан. Күшті екен. Балаң қуанып қалатын болды ғой. Қалай істедің? Ол көп әңгіме ол. Зор қылып істепсің ғой. Ма отырғыз балаңды. Әгелеу, бисмилла. Қонжықтал. Папасы қолдан өзі специально баласын арнап жасап кашеля істеп берді. Бисмилла. Ана, төреш. Балапан қуанып қалатын болды. Қауыстық бермеуін тағы ол. О, күшті. Ал, кетеміз. Біздің Нұреке шебер екен ғой негізі, қолынан бәрі келеді. Төреш! Өз қолдан жасаған дүние. Міне, біз де білмейміз бұны. Не екен, құпия болған бізге де. Қазір біліп тұрмыз. О, керемет. Күшті. Тура бір ана специал магазиннен сатып алғандай болды ғой бұл дүние.